Сәлем достар, маған Мақсат. Мен өзім скинді таппай қалдым. Ёбай. Білесіздер ғой мына скинді. Диаспро, неғып кетесің? Кетпеші, Диаспро. Өтінемін. Диаспро, кетпе. Мен қанша видео екенін білесіздер ма? Сіздер мына подписаться басасыздар, содан кейін сіздер мынаны баспадыңыздар ма? Сосын оны бір басамыз достар. Кейбіреулеріңіз баспағандарыңыз шығар. Міне, мына қоңырау тұр ғой, міне. Міне бір басамыз. Бір басамыз. Содан кейін сіздер белгісі тұрады. Белгісіне қарасаңыз, новое видео на қазақ зігіріктерді, оны басасыздар, менің сол видеом тұрады достар. Жазыламыз. Ой, сөйтеміз достар. Ал енді іздеуге кеттік. Не перевести? Майнкрафт скин. Скин. Майнкрафт. Осылай емес жазған, сосын мынасына кірген болдым. Өздеріңіз шығарсыздар, менің скинім деген секілді. Что? Бөле. Бөле. Ей. Русалка. Тапсам ғой, тапсам ғой. Нені кейбіреудің бақсы жоқ. Айттым ғой достар. Ах. Или менде новый скин ба? Новый скин арнайы өкінішке орай кешіріңіздер. Енді таппай қалдым. Бәлкім удалить етіп қойдым мен екенін білмеймін. Бір бойы басып кетті, сосын жоқ болып кетті. Ал ютуберге жаңа скин. Бір әдемі күшті бір жігітті таңдайық. Кейбіреулер үш пара дейді ғой. Соған әдемі скин таңдайық. Сосын маған зат беріп жүреді. Әдемі скин таңдайық онда. Міне. Бұл жерде қазақ жігіті. О, келеді екен 2018-де. Рахмет. Не осындай, бұлар емес бәрі. 69. Болады ма, не? 56 керек. 56-да скин. Фу, мынау скин. Әдемі скин таңдады. О, Санстың бір көзі. Лава крипер керек емес маған бірақ. Фу, фу, жынды бұлар. Крипер робот. Не жоқ бірақ. 57. Короче, менің скинім ол болады. Джокер түрі көрсетсеңіздер болады. 59 керек. О, жер. Бірақ мен скачать етпеймін. Бэтмен жаңағы Джокермен Бэтменді скачать етіп аламын бұрын беріңіз. Мынау менің інімнің скині көбі де бар ғой. Это программа «Глобус», я Алексей Рыблов. Здравствуйте. Узнаем, что интересного творится в мире сегодня. Российский оппозиционный деятель Алексей Жоқ екен ғой. Собрал необходимые документы для регистрации в качестве кандидата на выборах президента России и принес их в Центральную избирательную комиссию. Возможно, вы Кетіп бар, кетіп бар. документы Хм. Официальную часть своего похода 61. инициативной группой, которая его выдвинула. Встреча проходила в Сосновом Бору на пляже номер 3. Флеш, ну. Мандаты в руках инициаторов были красного цвета с белой полоской. И когда они их подняли, радостно голосуя Ну, за говоришь, решение осыны Навального, спросить на детей, собрание Санта-Клауса. Новогоднего настроения добавила праздничная мишура, полетевшая на Ол голову да емеспін мен. присутствующих по окончании выступления виновника торжества. Как самовыдвиженцу Навальному было необходимо собрать 500 О, мен голосов скину. инициаторов. В Москве таковых набралось аж целых 742 человека. О, кеттік Такие енді. же инициативные группы с такими же рождественскими Сау болыңыздар. мандатами собирались и в других Енді городах осы России. скинмен жүремін, кешіріңіз.